Медеуге жаяу көтерілеміз деп, ураганға тап болдық. Кеше жаңбырдан соң күн шығып, ауа райы тамаша болып тұрғандықтан, мамамен Медеуге барып қайтайық деп шештік. Мамамен денсаулық баспалдағымен жүріп келаттық Медеуге. Нешінші лестница бар? 447. 447. Мамам демалып, демалып. 448, 449, 450. Мотивация артып тұр. 500. О. 10, 11, 12, 13, 697. Бірнеше секундтан соң ауа райы күрт өзгеріп, айналаны толық тұман басып, қатты жел тұрды. Медеуге көтеріліп, осындай бір ураганға тап болдық. Жақсы. Басында түтін ба деп қорықтық, ол түтін емес, оказывается, қатты жел болғандықтан тұман, тұманды мына сейілтіп, айналаның барлығы тұман басты и қатты жел болып тұр. Сөйтіп баспалдақпен